Саламатсы, менің аты жөнім Абылайхан Қызылжан, Маңғыстау облысы Ақтау қаласының 17-ші орта мектептің физика-математика мұғалімімін, сонымен қатар облыстағы белсенді жастардың бірімін. Бұл жаңағы тренингке, курсқа ең әуелі Фейсбуктағы әлеуметтік желі арқылы келдім. Сол жақтан хабарландыруды оқып, өзіме тақырыбы өте қызықты болғаннан кейін сауалнаманы толтырып, осында келдім. Бұндағы келгенде бірінші мақсатым өз Қазақстанды таныстыр деген тақырып маған өте қызықты болды. Мен ол қандай тақырыптар болады екен, ол үшін менің қандай құқықтарым бар, оларды қалай жүзеге асыра аламын, мен білмейтін, мен түгіл жаңа басқа мен достарым білмейтін заңның басқа бір аят тараулары бар ма, сол жайлы толық ақпарат алғым келді. Мен ең бірінші өзімнің біліктілігімді одан сайын шыңдадым. Көпшілік алдында сөйлеу, өзімнің жобамды нақтылап, қорғап, бәріне дәлелдеу оның маңыздылығы екенін. Сонымен қатар біздегі жаңағы мен жаңа саяси көзқараста көп жүрген адаммен оппозицияның пікірлерін тыңдап, олардың да жаңағы жағдай қайын тыңдау маған өте әсерлі болды. Пікірім көп деген жаңа өзімнің де дұрыс емес пікірлерінің бар екенін осы тренинг курс барысында түсіндім. Өте көп көмектесті сондай пікірлерінің қалыптасуына. Мен алған білімім бұлмен тоқтап қалмайды. Міндетті түрде мен өзімнің облысыма барып, өзімнің қатарластарыма, жұмыстастарыма, оқушыларыма осы курс барысында алған толық тәжірибемді соларға да дәл сол секілді өткіземін. Мейлі бұл осы жер дегенде 5 күндік болмаса да, бір күнде өзім үйренген дағдыларды соларға да үйретуге тырысып, шағын тренинг ретінде өткізуге тырысып. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз, өте керемет болды бәрі. Үзілістің уақыттары да, қызмет көрсету саласы да, таратпа материалдар да бәрі өте жақсы. Тренерлердің біліктілігіне де ешқандай шағыным жоқ, барлығы жоғары деңгейде болды. Рахмет.